Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздерге зебра пирогын рецебін ұсынамын. Ең алдымен 3 жұмыртқаға құмшекерді қосып, миксермен аппақ масса болғанша жақсылап араластырамыз. Мінекей жұмыртқамыз дәл осылай көтерілу керек. Енді үстіне 20% қаймақ қосып тағы да араластырамыз. Енді үстіне електен өткізілген ұн және қопсытқыш қосып, массамызды басып алмай, миксердің ең төменгі жылдамдығында араластырып шығамыз. Массамызды теңдей 2 бірдей бөлікке бөліп, бір бөлігіне 10 грамм какао қосып, араластырып аламыз. Дөңгелек форманың астына пергамент қағазын төсеп, 2 түрлі бисквиттен 2 ас қасықтан кезектестіре отырып салып шығамыз. Бисквиттеріміздің барлығын салып шыққаннан кейін ағаш таяқшаның көмегімен дәл осылай узорлар жасап шығамыз. Пирогты алдын ала қыздырылған пеште 180 градуста 25-30 минуттай пісіреміз. Осымен зебра пирогымыз дайын. Баршаңызға ас болсын.